Здравствуйте. Лекцияны бастайын. Лекцияның тақырыбы былай, бөлшектердің толқындық қасиеті де Бройль гипотезасы. Бірінші тақырып осындай. Так, өткен тақырыпта біз бір жарық туралы сөйлестік. Жарық дегенің толқын екен адамдардың бәрі білетін тұғын, сосын оның бөлшектік қасиеттері, квант қасиеттері ашыла бастады. Ең соңында ана портефет құбылысын айттық, ол енді дәл анықталған нәрсе. Сонымен өткен тақырыпта біздің түсінігіміз бойынша жарық деген әрі толқын, әрі бөлшек. Түсінуге оны адамға қиын, но бірақ табиғат сондай күрделі ғой. Сонымен осындай бір жағдай орын алды. Бұл 20-ші ғасырдың басы. Ол кезде жаңалықтар көбейіп жатқан тұғын, жаңа элементтер бөлшектер ашылып, атомның құрылысы, Бор теориясы бар, сондай бір жаңалықтар ашылып жатқан тұғын. Жақсы, ал енді мына тақырыптан да шамалы былай бір көріп тұрған шығарсыздар. Біртүрлі мен бөлшектердің толқындық қасиеті деп жатырмын ғой. Сонымен бөлшектерден толқындық қасиетті табайын деп жатырмын ғой. Сонменен мына ғалымдардың пікір алысу бойынша сонымен бір де Бройль деген ғалымның гипотезасы пайда болады. Ол бір 1924 жыл. Оның ойы, егер мысалы толқындарда бөлшектік қасиет көріне бастаса, онда керісінше бөлшектердің де толқындық қасиеті болу керек қой деген ой ғой, философиялық ой, ол өзі бір философ адам деп өрілген. Сонымен бөлшектердің де толқындық қасиеті бар ғой. Сосын көп формулалар бар, формулалар арқылы былай бәрін салыстырып қарауға болады, ол бір өте үлкен жұмыс. Но ең соңында де Бройль гипотезасы айтылып тұр. Де Бройль гипотезасы былай. Так, бөлшектердің толқындық қасиеті бар. Әрбір бөлшекке сәйкес толқын ұзындық болады. Ол толқын ұзындықтың формуласы, ол де Бройль толқын ұзындығы деп аталады. Ол мына 2:1 деген формула. Лямбда тең h бөлінген p. p деген импульс, m бөлінген v. H деген ол Планк тұрақтысы, оның бір пайда болғаны ол кванттық механиканы көрсетеді. Сонымен осындай формула. Енді барлық бөлшектерде осы бөлшектер сәйкес осындай толқындық ұзындық болады. Былай деп айтайын, егер мына жерде төменгі жерде m көбейтілген v болады, сонымен v деген жылдамдық бар. Сонымен жылдамдық аз болса төмендегі, онда мына лямбда үлкендеу болады. Сонымен егер электрон жай қозғалатын болса, аз жылдамдықпен, онда оның толқын ұзындығы сол рентген сәулелермен пара-пар болады. Соған шамалас болады. Ал рентген сәулелердің бәрі зерттелген, олардың дифракциясы бәрі бар. Айтқандай, рентген сәулелердің дифракциясын кристалдық решеткада байқайды. Кәдімгі дифракциялы шықтың тек кәдімгі жарықты қарастыруға болады, дифракцияны, интерференцияны. Жақсы, осындай гипотеза. Ал енді ол гипотеза шындыққа айналу үшін оны экспериментте дәлелдеу керек. Соныменен 1927 жылы Дэвисон және Джермер деген ғалымдар электрондардың дифракциясын экспериментте байқаған. Содан кейін, тіпті сол 50-ші жылдарға дейін, басқа бөлшектерді зерттеп, нейтронның дифракциясын бәрінде тапқан. Сонымен эксперименттерінің бәрі дәлелденіп тұр. Сонымен әрбір бөлшекте енді сәйкес осындай толқын ұзындық бар. Ал енді егер бөлшек, сол электрон белгілі бір жылдамдықпен қозғалса, оған сәйкес толқындық функция болады. Ол мына жерде жазылып отыр. Бұл деген кәдімгі толқындарда кездесетін формула жалпы. Бірақ енді бұл жерде ол электрон үшін жазылған. Сондықтан мұның ішінде мысалы E дегенді электронның энергиясы деп аласыңдар, P деген электронның импульсі деп аласыңдар. Сонымен осындай бір
толкындык функция элинде эгер ол тұрақты дамы козласа осындай толкындык функция сәйкес болот. Вот осылай сонымен бір бөлшектердің толкын ұзындығы бар және бөлшектердің толкындык функциясы бар. Осындай жерге 1925 жылдары үшін келіп тұрмыз. Жақсы, енді екінші тақырып. Толкындык функцияның статистикалық мағынасы. Екінші тақырыпта енді толкындык функция болса, енді ғалымдар енді көп былай пікір алысқан, бұл көп уақыт қарт мұғалімдер оған келіспеген, жас мұғалімдер ақыры жеңіп кеткен, 25 жастағы адамдар. Сөйтіп осы толкындык функция енді не болды? Бөлшек деген енді толкын болатын болып кетті ме деп сөйтіп жүргенде, сонымен бір пікір жеңіп, сонымен қазір толкындык функцияның статистикалық мағынасы жеңді. Толкындык функция деген енді не десек, толкындык функция бөлшектің қай жерде болуының, бір жерде болуының ықтималдығын береді. Формула мынадай. Мына dv деген ықтималды, dv деген көлем, бір элементар көлем, мына жерде пи квадрат тұр. Сонымен осы формула бойынша сендер ықтималды аласыз. Бұл ненің ықтималдығы десе, электронның dv деген көлемде болу ықтималдығы. Оның ішінде енді толкындык функцияның абсолют шамасының квадраты тұр, өйткені пи деген толкындык функция комплекс сан болады. Кейбір кезде енді нақты да болуы мүмкін ғой. Сонымен комплекс сан болғандықтан енді ол абсолют шамасының квадраты 10 болады. Ықтимал әрқашанда 10 болу керек, сонымен 10 болу үшін ол мынадай болу керек. Пи комплекс индекс көбейтілген пи деген зат бар, адамдардың былай айтатын. Мұның ішінде мына жұлдызша деген комплекс түйіндес деп аталады. Псиге, мына пси жұлдызша комплекс түйіндес. Комплекс түйіндес деген, оның ішінде и деген комплекс санның бірлігі кездессе, соны минус иге алмастыру керек. А и деген ол бір комплекс бірлігі түбірасты минус бір деген. Жалпы айтып кету керек, комплекс сандар деген табиғатта жоқ. Комплекс сандар жазуға ыңғайлы, сонымен комплекс сандарды пайдаланамыз, бірақ ол табиғатта жоқ нәрсе. Сондықтан егер сендер біз формуларды жазсақ, айналып келгенде ең соңында бір экспериментпен салыстыратын бір нәрсе қажет болса, ол міндетті түрде нақты шама болу керек. Комплекс сан табиғатта жоқ. Жақсы, енді бір осы толкындық функция ықтималдыққа байланысты болғасын, оған бір үлкен бір шарт қойылады. Ол мына жерде жазылып тұр. 2^4 деген. Ол былай, мына жерде интеграл нешесін плюс 6-ке дейін x, y бойынша ғой, пи квадрат не? 1-ге тең деген. Сонда бір нәрсенің ықтимал, бұл мынау ықтималдық қой мынау. Сол dw/dn алып тұрмыз ғой жаңағы интеграл. Сонымен бұл ықтималдық. 1-ге тең. Оны қалай түсінеміз? А ол былай бөлшектің бар екенін білеміз. Бірақ қай жерде жүргенін білмейміз. Ал енді мына шексіз көлемде бөлшектің болуы ықтималдығы міндетті түрде 1-ге тең болу керек. Қайда жүрсе де бір жерде жүр ғой ол бөлшек. Сонда оның ықтималы 1-ге тең. Мына формула нормалау шарты деп аталады. Енді квантовый механикада барлық толкындык функция осы теңдеуге сәйкес келу керек. Егер бұған сәйкес келмесе, онда оның физикалық мағынасы болмайды ол толкындык функция. Сонымен осылай нормалау шарты деген. Біз соныменен жаңа бір толкындык функция дегенді айтып жатырмыз, және ол бөлшектің толкындык функция. Сосын бір оның негізгі ойымыз, оның статистикалық мағынасы, ол ықтималдыққа байланысты. Енді бір ықтималдық деген нәрсе білесіңдер, ол бір я болады, я болмайды, орындалады, орындалмайды, сондай нәрсе. Соныменен ал енді эксперименттен қалай салыстырамыз деген кезде, біз әрқашанда, біз әрқашанда шаманың орташа мәнін есептеуіміз керек. Сол шаманың орташа мәні экспериментпен салыстырылады. Жалпы осылай. Ал енді біз бір бастап жатырмыз тек квантовый механиканы. Енді осы бір толкындык функцияны алғаннан кейін тағы да жаңа енді нәрселер пайда болады. Мысалы оператор деген осы шаманың орташа мәнін қалай табамыз деген ол деген енді келесі тақырыпта.
Әлше осы, лекцияда осы. Қалған кітаптан өздеріңіз қарап оқисыңдар ма?